Екібастұз қаласының мәслихат депутаттары тұрақты комиссияларының кеңейтілген отырысын өткізді. Онда әкімдіктің дербес бөлімдерінің бюджет шығыстары қаралды. Мәдениет тілдерді дамыту дене шынықтыру және спорт бөлімі бойынша 2024-26 жылдарға келесі шығыстар жоспарлануда. 2024 жылы 958 миллион 220 мың теңге, 2020 жылға 1 миллиард 93 миллион 766 мың теңге, 2026 жылы 1 миллиард 107 миллион 180 мың теңге. Соның ішінде 001-ші бағдарлама жергілікті деңгейдегі мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт саласында мемлекеттік саясатты іске асыру жөніндегі қызметтер бюджеттік бағдарламасы бойынша 2024 жылы 58 миллион 903 мың теңге, 25 жылға 61 миллион 618, 26 жылға 62 миллион 120 мың теңге қарастырылып отыр. Осылайша Медғат Жанайдарұлы өз басқаратын мемлекеттік мекеменің келер жылы жұмсайтын қаржысын жіліктеп айтып берді. Оның ішінде мемлекеттік тілді дамытты, ұлттық спортты дамытуға да қаржы қарастырылған. Депутат Татьяна Шмидт мүмкіндік шектеулі балалардың шығармашылығын дамытуға арналған Ақ көгершін сайысына бөлінетін қаржыны көбейту мәселесін көтерді. Оның алғашқы бюджеті санау 2007 жылы бекітілген екен. Содан бері ұлғайғаны шамалы. Өткен жылы бұл сайысты өткізуге бөлінетін қаржы өзгерген жоқ деп айтқан едік. Бастапқы кезде 250 мың теңге бөлінетін, қазір 287 мың теңге. Қазіргі күні бір кубоктың бағасы 3500 теңгеден кем емес. Биыл Ақ көгершін сайысына 707 бала қатысты, 234 бала жеңімпаз атанды. Екібастұз қаласы әкімінің орынбасары Гүлжан Зарлықова бұл сұрақты қарастырамыз және келер жылдың бюджетіне енгізуге болады деп жауап берді. Ал Жанат Ибраевті ауылды клубтарды музыкалық аспаптармен қамтамасыз етілуі алаңдатуда. Ауылдарда бұл жерде бірінші мәдени ауылдарда білесіздер, мамандар жоқ, узкий специалистке жатады. Бұндай мамандар тапшы. Бір ауылдарда мысалы маман жоқ, өз жерде инструменттер тұр мысалға. Ол бос тұрғаннан гөрі бізге бірінші кезекте целевой бұл жаңа музыкалық аппаратуралардың толық қамтамасы. Сондықтан биылғы жылы бізде осы ауылдарда жаңартылды. Қалған жетпеген жерлерге аппаратуралар жаңартылып толықтырылды. Сіздің сұрағыңызға нақты инструмент енді нақты керек жаңа жүргізетін ауылдарға біз жасайтын боламыз. Осы жолы инструменттер қарастырылмаған. Қажеттілікке байланысты ғой. Екінші сұрақ енді ауылдардың клубтарында бұзғалық деген штаттар бар ма? Ауылдық клубтарда мәдени ұйымдастырушы және әдістеме кабинет меңгерушісі екі штаттық мамандық жұмыс жасайды. Соның жаңағы музыкалық жағынан мәдени ұйымдастырушы жауапты. Толыққанды бізде биылғы бәйет клубында ашылып отыр, мысалы толыққанды клуб. Ол жерде жаңағы штаттық бірліктерге сәйкес жаңағы хореограф залына жаңадан зал ашылып отыр. Ол жерде мысалы штаттық бірлік хореографтың және оператордың, өйткені ол жерде LED экран қойылатын болады. Сол жаңағы клубтың мүмкіндігіне байланысты штаттық бірлік солай құрылатын болады. Бұдан соң ішкі саясат бөлімі өз бюджеттерінің шығыстарын таныстырды. Бөлім негізінен мемлекеттік ақпараттық саясатты жүргізу және жастар саясаты саласындағы іс-шараларды жүзеге асырумен айналысады. Оларға деп шамамен 140 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалмақшы. 1 миллиард 700 миллион теңгеден астам қаржыны халықты жұмыспен қамту және әлеуметтік мәселе бөлімі келер жылы игеруді көздеп отыр. Обеспечение нуждающихся.
Мүгедектігі бар тұлғаларды протезді ортопедиялық, сурдо техникалық және тифло техникалық құралдармен, жүріп тұрудың арнайы құралдармен, міндетті гигиеналық құралдармен қамтамасыз ету, санаторлық шипажайлық емдеу, ым тілдері маманы қызметтерін көрсетуге 399 миллион 819 мың теңге бөлінеді. Былтырғы жылмен салыстырғанда қаржы көлемі 82 миллион теңгеге ұлғайды. Бұл жерде қызмет алушы адамдар саны көбейді. Мысалға, ағымдағы жылы гигиеналық құралдар 500 адам алып жүрсе, келер жылы 521 адам алады. 2023 жылы арнайы әлеуметтік қызмет алушылар саны 225 болса, келер жылы 240 адамға дейін көбейеді. Ауыл шаруашылығы бөлімі де осы күні бюджет шығындарымен таныстырды. Олардың шығыны негізінен бөлім мамандарының жалақысынан құралған. Ауыл, ауылдық округтер және кенттердің бюджетіне келсек, әкімдердің өздері Zoom арқылы қосылды бұл жиынға. Отырыс барысында негізінен соның ішінде мен шідерті кенттерінде атқарылатын жұмыстар талқыланса, олар жөнінде әкім орынбасары айтып берді. Солнечный кентіне бонустық қордан қосымша 33,5 миллион теңге бөлуді ұйғардық. Қаржы жолдардың ағымдық жөндеуіне және Абай көшесі 8 мекен жайындағы үйдің ауласын, сондағы жаяу жолдарды абаттандыруға жұмсалады деп жоспарлаудамыз. Кенттің жалпы бюджеті 146 миллион 465 мың теңге. Шідерті кентінің бюджеті 51 миллион теңгеден асады. Шығындар негізінен әкім аппараты қызметін қамтамасыз етуге жұмсалады. Сонымен бірге елді мекен енді жасылдандыру, жарықтандыру, мәдени жұмыстарына қаржы қарастырылған. Бұдан басқа әкімші 16 миллион 390 мың теңгеге шағын футбол алаңшасын және балалардың ойын алаңшасын орнатуға өтініш білдірілді. Оған біз қолдау білдірдік. Депутат Жанат Ибраев ауылышылық ауылыра кіреберіс жолдарды жөнді сұрағын көтерді. Белгілі болғанды бұл сұрақ бойынша облыс әкімнің тапсырмасына сай ұшылдық бағдылама жасалып, онда ауылдарға кіреберіс жолдарды жөнді мәселесі қарастырылған. Келер жылы Құлакөл, Құдайкөл, Зеленая Роща, Бошшакөл ауылдарына апаратын жолдар жөнделеді. Жалпы бұл бағдарлама 3 жылға жасалынған. Сондықтан одан кейінгі жылы тағы 4 ауылға кіреберіс жолдар жөнделсе, одан кейінгі жылы қалған ауылдардыкі жөнделеді. 3 жылда біз облыс әкімінің тапсырмасына сай бұл сұрақты шешуіміз керек. Ауыл ішілік жолдарға келетін болсақ, ол мәселе тек ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында тиісті құжаттары болған жағдайда және бұл ауыл тірек және даму болашағы бар деген ауылдар тізіміне енген кезде ғана шешіледі. Депутаттар осы отырыста айтылған баяндамалардың барлығын назарға алып, кейін сессияда тағы қарастырамыз деген шешім қабылдап, жиындарын аяқтады.